Көшпенділер ойыны боп елімде, бүкіл әлем Астананың төрінде. Қырғыз қазақ бірігіп, жұдырықтай жұмылып, көкпар менен көкбөріні көруде. Біз да келдік Астананың төріне, қазақтардың урмат сыйын көруге. Қырсығы жоқ бүтсін деп, бағы жанған ұтсын деп, дүйне елі бізге бата беруді. Тұрғанбектің құрмашын ел мақтаған, Ниязовтың манасын ел даңқтаған. Жанып тұрған үміттер, жашай берсін жігіттер, батырлардың қасиетін сақтаған. Дастанымды алам танып жатады, Темірханның Қошқар деген атағы. Игілікті күн болып, қырғыз қазақ бір болып, балуандардың оң болса екен сапары. Қызыл көк ту желбіреп, бауыр болып тең жүрек, көбейсе екен екі ел